Алматыда 2000-нан астам оқушы бір мезетте 9 құмалақ ойнап, Қазақстан Гиннес рекордтар кітабына енді. Ауқымды шара 9 құмалақ күні қарсаңында ұйымдастырылған. Мұндай бастама былтыр дүниежүзілік 9 құмалақ федерациясының мұрындық болуымен енгізілген еді. Енді міне бұл күнді елімізбен қоса бірнеше мемлекет атап өтіп, зияткерлік ойындар өткізді. Дания Нұраның тоғызқұмалақ ойынын үйреніп жүргеніне көп бола қоймаған. Соған қарамастан бірнеше жарыстан жүлделі орын алып үлгерген. Осы іс-шара өтеді деген бестіген ол сыныптастары мен достарын ерте келіпті. Мектеп оқушылары ұлттық ойында қазақ мәдениетінің әлемдік өркениетке қосқан жарқын үлгісі деп біледі. Тоғызқұмалақ қазақтың ұлттық ойыны. Мен бұны ойнағанда өзімді математикадан ықпалы тиеді деген ойдамын. Мен бұны өзім класстастарыммен және де мектептегі достарыммен жарыстарда да бұны ойнап тұрамын. Ауқымды іс-шара қаладағы Тұңғыш президент саябағында өткізілді. 2028 бала бір алаңда бас қосып, тоғызқұмалақ ұлттық ойынын ойнады. Елімізде мұндай бұрын-соңды болмағандықтан Қазақстан Гиннес рекордтар кітабына енгізілді. Оның арнайы талап пен тәртіпке сай болуын жіті тексерген ұйым өкілдері бір ауыздан рекорд орнағанын айтып, сертификат табыстады. Выпустил больше 10. Қазақстан Гиннес рекордтар кітабында бұрын-соңды болмаған 10-нан астам түрлі бағыттағы нөмір бар. Ең соңғы рет 2021 жылы ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында енгізілген еді. Содан кейін осындай ауқымды іс-шараның куәсі болып тұрмыз. Мұндағы қатысушылардың бәрі 5 пен 11-ші сынып оқушылары. Бәрін санап шықтық. Рекордтық кітапқа енгізу үшін біздің ережеге сай келді. Тоғызқұмалақ ойыны 2006 жылдан бері әлемдік зияткерлік ойындар олимпиадасы тізімінде. Ал 2020 жылы ЮНЕСКО шешімімен мәдени мұра құрамына кірді. Дүниежүзілік және республикалық тоғызқұмалақ федерациясының президенті Әлихан Байменовтың айтуынша, ұлттық зияткерлік ойынның жыл өткен сайын ауқымы кеңейіп, маңыз артып келеді. Біз Алматының алда оқушылар арасындағы әлем чемпионатын қабылдайтын, бұған дейін түрлі ірі шараларды өткізіп, екі рет әлем чемпионатын өткізгенін ескере келе, Алматы қаласына дүниежүзілік тоғызқұмалақ федерациясы тоғызқұмалақтың ордасы деген атақ беруді ұйғарды. Міне бүгін сол туралы куәлікті біз мәслихат төрағасына тапсырдық. Біздің ұлы мәдени мұрамызды әр қарай дамытып насихаттау ол біздің қазақ ретінде перзенттік парызымыз. Іс-шара соңында рекордтық көрсеткіш орнатуға қатысқан әрбір мектеп оқушысына сертификат табысталды. Айта кетейік, 21 мен 24 қыркүйек аралығында Алматыда 9-құмалақтан әлем чемпионаты өтеді. Оған Бангладеш, Қытай, Моңғолия мен Өзбекстан, Латвия мен Колумбия елінен 150-ден астам қатысушы келеді деп жоспарланып отыр. Лұғат Арғын, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы.